Енді айналымнан шыққан ескі ақшаны кез келген уақытта ауыстырып алуға болады. Жаңашылдық 2006 жылы және одан кейінгі жылдар шыққан купюраларға қатысты. Азаматтардан толассыз келіп түсіп жатқан өтініштерді ескере отырып, Ұлттық банк осындай шешім шығарған. Тілшіміз Оңғар Алпысбайұлы толықтырып айтсын. Банкноттардың белгілі бір уақыт сайын дизайны өзгертіліп, жаңасына ауыстырылып тұруы заңдылық. Бұл ақшаны қолдан басып шығаратын алаяқтарға қарсы қорғанышты күшейтеді. Мұндай жағдайда ескі ақша бірден айналымнан алынбайды. Халықта қалып қойған ескі үлгідегі купюра біраз уақыт айналымда жүріп, жаңасына ауыстыруға мүмкіндік беріледі. Банкноттар айналымға енгізілген жағдайда олар 12 ай ішінде ескі үлгідегі банкнотамен қатар заңды төлем құралы болып есептеледі. Және 3 жыл бойы айырбасталады. Ол 3 жыл біткен соң мерзімсіз тек қана Қазақстан ұлттық банкінің аумақтық филиалдары мезгілсіз айырбастауға қабылдайды. Бұған дейін ескі үлгідегі ақшаны қолда ұстап қалған тұрғындар Ұлттық банкке өтінішпен көп хабарласқан. Олардың басым көпшілігі егде жастағы адамдар екен. Сол себепті еліміздің бас банкі банкноттарды кез келген уақытта айырбастауға мүмкіндік беріп отыр. 12 маусымнан бастап 21 жылғы жалпы 66403 банкнота қабылданған, жалпы сомасы 163 миллион теңгеден асатын. Қазіргі уақытта ескі үлгідегі 200 теңгелік банкнот қана айналымнан алынған жоқ. Ол ақша жаңадан шыққан 200 теңгелік күміс монеталармен қатар жүреді. Банкнот әзірге барлық сауда орындарында, банкоматтарда қабылданады және банкте айырбастап алуға болады. Оңғар Алпысбайұлы, Жанболат Қобдабай, Ұлттық арна.